Астананың жалпы ішкі өнім көлемі 2,7 триллион теңгеге жетті. Сәйкесінше ел қазынасына түсетін табыста 30% артқан. Бұл туралы Астана қаласының әкімі Иманғали Тасмағамбетов мәлімдеді. Шаһар басшысының есебін тыңдауға 120 тілші мен 65 бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері аккредитациядан өтті. Жылдың қорытынды есебінде көкейкесті мәселелер көтеріліп, өзекті сауалдар ашық қойылды. 2013 жыл Астанамыз үшін табысы толайым, экономикасы үшін оңтайлы, әлеумет үшін қолайлы жыл болды. Осылайша елордамыз өз дамуының 15 жылдық межесінен берелімен қуат асқан, тұтас елдің дамуына өз үлесін қосқан жасампас қала ретінде асып отыр. Бұл Астана қаласы әкімі Иманғали Тасмағамбетовтың орталық коммуникациялар қызметінде өткізген баспасөз мәслихаты. Әуелі әкім атқарылған істерді пысықтап, алдағы бағындырар белестерді айшықтап берді баршаға. Бүгінде Астана өзін өзі қамтамасыз етуге қабілетті қала. Елорда республикалық бюджеттің донор өңірлерінің төрттігіне енді. Сондықтан да Астанада әр сала өзіндік леппен дамуда. Өнеркәсіп өнімі 230 миллиард теңгені құрайды. Орташа жалақы мөлшері 165 мың теңге болады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 15% артық. Биыл шағын және орта кәсіпкерлікті қолдаудың нәтижесінде олардың өндірілетін өнімнің көлемі алғаш рет 1 триллион 100 миллиард теңгеге жетті. Ауыз толтырып айтар жетістіктер аз емес, бірақ 900 мыңға жуық халқы бар елордада шешімін таппаған мәселелер жоқ деуге келмейді әрине. Түйіні тарқатылмаған түйткілді проблемалар көш басында балабақша, аурухана, әлеуметтік нысандар тапшылығы тұр. Тіпті қала маңындағы ауылдардың өзіне өркениет жетпегендігі Тасмағамбет мырзаға таңсық болмай шықты. Бүгінгі күні 6 ауылда мәселе толықтай шешілген. Басқаларында қаражатқа байланысты жұмысымыз жүріп жатыр. Сондықтан ең алдымен қазір біз қойып отқан өзімізге міндет сол қалаға қосылған 20 ауылдың мәселесін шешу. Қалған ауылдар ол әрине банағы өзім айтып кеткендей облыстың жағдайына байланысты. Жер мәселесіне қатысты да жұрт көкейіндегі сауалдар ортаға салынды. Соңғы кезде көпшілік арасында дүрбелең тудырған бұл қауесетке әкім қысқа қайырды. Телімдерді алып пайдасына жаратпағандарға қозғалатын кез келді. Қазақта мақал бар. Жермен жесірдің дауы бітпес деген. Ол мемлекеттің құзырында бола ма, жеке меншік бола ма, бәрібір нарықтық заманда, нарықтық экономикада бұның дауы бітпейді. Бірақ аздаған шу шықты деп, жалпы бағыт-бағдарымызды, экономикалық бағыт-бағдарымызды сырт тастауға болмайды. Елдің әл-ауқаты қуатты болатын болса, елде де тыныштық болады, бірлік болады, береке болады. Елорда халқын көлік кептелісінен бөлек, көлік тұрағының тапшылығы да мезетті. Соңғы 5 жылда бой көтерген тұрғын үйлердің жартысында паркинг жоқ. Осыған орай әкім инвесторлар табылса, игі бастамаға 154 жер телімін тегін беруге әзір екендігін алға тартты. Әрине, мақсатты істің бәрін бір уақыт, бір мезетте жасау мүмкін емес, десе де елбасы белгілеген міндеттердің барлығы да кезең-кезеңімен орындалып келеді. Ал жуырда апатты күйдегі 11 үйдің тұрғындары жаңа пәтерге көшеді. Ескере кететін бір жайт, оларға жаңа пәтер бұзылатын баспананың көлеміне қарай ұсынылады. Елдар Бақпаев, Есбол Жамшитов, Астана.